Алматыда кине қаптай бастады. Наурыз айының басынан бері осы зиянкестер шаққан 135 адам дәрігерлерге жүгінген. Оның тең жартысы балалар. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда төмен деп отыр мамандар. Алайда сақтық шараларын қатаң сақтау дәл қазіргі жағдайда өте маңызды. Ең жоғары белсенділік сәуір-мамыр айларында байқалады. Бірақ кинеге қарсы емдеу шаралары наурыз айынан бастап та жүргізіледі. Мамандар жақын күндері 2000 гектарға жуық аумақты алып жатқан 9 орман алқабында 100 Саябақ пен сквер аумағына дезинфекциялау жүргізіледі дейді. Эпидемиологтар табиғат аясына шықпас бұрын қалың матадан тігілген жабық киім киюді ұсынады. Ал кине шаққан жағдайда медициналық мекемеге жүгіну қажет. Негізгі белгілері қызудың көтерілуі, қалтырау, летаргия, жүрек айну және ісіну. Кинеге кине энцефалитіне қарсы вакцинация болып табылады. Кине энцефалитіне қарсы екпе қала емханаларында тіркелу бойынша, тұрғылықты мекен жайы бойынша жүргізіледі. Кине энцефалитіне қарсы екпе 3 дозадан тұрады. Бірінші және екінші екпені негізінде қысқайларда жүргізген жөн, өйткені ағзада кине энцефалитіне қарсы иммунитеттің қалыптасуы үшін. Бұл екі екпенің аралығы 1 айдан 3 айға дейінгі аралықта созылады.